Бұл Дархан дала жобасы. Біз Қазақстандар алап, еліміздің туристік әлеуетімен танысып жүрміз. Бүгін елордада күндізбелі қыспен қоштасу деуге болады. Бұл жыл сайынғы ең танымал автомото фестиваль. Қош келдіңіздер! Алдымен фестивальдің тарихына тоқталайын. Сонау 2019 жылы бір топ әуесқойлар шағын іс-шара өткізеді. Үш жылдан кейін елордалық автоклубтардың шағын іс-шарасынан бұл оқиғалық туризмнің нақты үлгісіне айналады. Фестивальді ұйымдастыру идеясы қарапайым. Жігіттер арабтардың бархандарда жарыс өткізгендерін көріп, құмды қармен алмастыруды шешеді. Идея бар, кезек өткізетін орында. Осы орайда оффроуд қозғалысының ардагерлері көмекке келеді. История начинается с 2021 года. 2021 жылы, қаңтар айында, күн суық, -35, -37 градус аяз. Біздің қауымдастықтың жігіттерімен бірге локация іздеп шықтық. Осы жерді тауып, тексеріп, біраз іс-шара ұйымдастыруға жарамды екеніне көз жеткіздік. Негізі бізге тау жотасы бар жер керек болды. Қалаға жақыны осы жер. Сондай-ақ бұл жерде жақсы таушық бар. Қазір бұл жерде көптеген іс-шара өткіземіз. В этом районе оказалась именно вот эта точка с очень интересным наклоном горы. И она, кстати, у нас служит здесь для нескольких вообще мероприятий. Айта кету керек, Ақмола облысындағы бұл шағын төбені автоуесқойлар тау патшасы деп атап кеткен. Фестиваль өтетін жерге біздің түсірілім топ дайындық барысымен танысу үшін бір күн бұрын келді. На самом деле у нас подготовка начинается гораздо раньше, чем... Шыны керек, бұл жердегі физикалық жұмысқа дейін біздің дайындық әлде қайда ерте басталады. Бір ай бұрын біз коммерциялық ұсыныстар, презентациялар, біздің серіктестерімізге, болашақ демеушілерге түрлі хаттар жібереміз. Біреулер соңғы сәтте бас тартып жатады. Өкінішке қарай мұндай жағдайларда болады. Ең қиыны бұл әрине демеуші табу. Содан кейінгі қиындық – ауа райы жағдайы, адам ресурсы. Өйткені жұмыс көп. Жолды техникамен тазалаймыз. Негізі мәселе көп қой. Оның бәрін айту мүмкін емес. Очень большой объем работы. Нужно сделать его в сжатые сроки. Жоба мемлекеттік қолдаусыз ұйымдастырушылардың ынта жігер негізінде ғана өтетінін атап өткен жөн шығар. Біз қазір ас үй орналасатын жерде тұрмыз. Барлық іс-шараның орталығы осы жер. Артта жабық тұрақпен барлық қатысушылармен көрермендер автокөліктерін қоятын арнайы орын болады. Автокөлікке қатысты барлық үлкен іс-шараларда сияқты мұнда да қауіпсіздік басты орында. Ұйымдастырушылар мұны қатаң қадағалап, бағыттарды мұқият пысықтайды. Әрине басты міндет жарыстарға арналған жол салу. Мұнда ауа райы маңызды. Бұл жолы фестивальге бір апта қалғанда қар ери бастап, нәтижесінде даланың бәрі көк тайғақ қайналды. Сегодня трасса немножко сложновата, потому что... Бүгін жарыс жолы аздап қиындеуге болады. Өзіңіз білетіндей жаңбыр жауды ғой. Барлық дала мұз айдыны сияқты. Сондықтан төбеге шығу қиын, уақыт көбірек кетеді. Бірақ өте қызықты болу керек. Ұйымдастырушылардың айтуынша, өткен жылы шараға 15 мыңнан астам адам, 1080 әртүрлі деңгейдегі автомобильдер қатысқан. Биылғы жылда көп халық күтілуде, сондықтан клубтардың шайқасы үшін жолды сәл қиындату туралы шешім қабылданған. Бұл үш қар үйіндісі. Олардың арасында төбешіктер, өте көп қар, әрі терең. Оннан астам клуб қатыса алады. Және олардың мақсаты тау патшасы атағы кімге лайықты екенін көрсету. Женген топ ауыспалы, кубықпен ақшалай сыйлыққа ие болады. Дәл осы жерде топтық жарыстар өтеді. Ереже бойынша әр клубтан 2 автокөлік және 4 адам қатысуы керек. Егер біз топтық шайқас туралы айтатын болсақ, мұнда тек жол талғамайтын көліктер қатыса алады.
іс-шараның ережелері мен ерекшеліктерін түсіндік. Ендігі кезек фестивальдің өзінде. Міне бірнеше жылдың беті болды. Астананың ызғарлы аязы мен боранына қарамастан, бұл жерге еліміздің түкпір-түкпірінен авто сүйер қауым жиналады. Қараңыздар, қаншалықты автокөліктер. Бұл фестиваль 4-ші рет өткізіп келеді. Қатысушылар мен көрермендер саны бойынша қызығушылық бар екендігін түсінуге болады. Приехал из города Алматы вчера, ночью приехал. Мен кеше түнде Алматыдан келдім. Арнайы осы тау патшасы үшін бұрыннан бері көргім келген. Биыл сәті түсті. Тез-тез жиналып, жалғыз өзім жолға шықтым. Фестиваль керемет өтіп жатыр. Түрлі автоклубтар, көліктер жиналған. Все, что я вижу, это вот все любители автоклубов, разных марок, разных моделей. Я приехал в Астану по делам. Негізі Астанаға жеке шаруалармен келгем. Осындай джиперлардың қызық жарысы болатынын естіп, көру керек деп ойладым. Алматыда күн жылы, ал мұнда минус 20 градус. Осылай қызық киініп алдым. Ең маңыздысы жақсы көңіл-күй ғой. Көрермендер үшін сахна, жүргізуші, ұтыс ойыны, кішкентайларға арналған сырғанақтар, жылқыларды жалға алу және көптеген түрлі іс-шаралар қол жетімді болды. Биылғы жылы фестивальда үлкен гастро көше ұйымдастырған екен. Бұл жерде кәуап, палау, түрлі тіске басарлар, сонымен қатар ыстық шай, кофе барлығы ұсынылған. Гастрокөшеде мен бағдарламамыздың жақсы досы Артем Канцевті кездестірдім. Әрине, әйгілі аспазды басқа қай жерден кездестіруге болатын еді. Наслаждаюсь зимой в новых реалиях. Қыстан ләзат алудың жаңа түрі. Керемет шара. Демалыс күнді әдеттегі қаладағы демалыстан өзгеше өткізудің нұсқасы. Негізі алғаш рет далада, қырда осыншама көп автокөліктерді көріп тұрмын. Тамақтың тамаша иісі. Кәуап, палау, керемет. Гастрокөшелерден басқа шатырларды түрлі автоклубтардың қатысушылары да тіккен. Мысалы, бұл жігіттер өздерін танкистер деп атайды. Олардың полкінде 50-ге жуық қатысушы бар. Әлі жаз, бірақ өте белсенді автоклуб мұнда киіз үй құрып, дастырхан жаюда. В данный момент мы сейчас чуть-чуть от нашего базового лагеря отошли. Қазір біздің лагерден сәл алыстадық. Біздің танкист клубымыздың мүшесіне жанкүйерміз. Қазір тауға шығады. Уақытқа жарыста біздің клубтың атынан қатысып жатыр. Ну, во-первых, посмотрите по сторонам. Сколько людей сейчас сидит здесь? Жан жағыңызға қараңызшы. Қаншама адам қазір осы жерде, үйлерінде, теледидардың алдында емес. Немесе балалармен компьютердің алдында отырған жоқ. Үлкендер де, балалар да жақсы уақыт өткізіп жатыр. Табиғат аясындағы жақсы демалыс. Аңшылар мен балықшылар қауымдастығы да шетте қалмай этнобұрыш ұйымдастырған. У нас свое сообщество ТОР называется, туризм, охота, рыбалка. Нас объединяет. Біздің туризм, аңшылық және балықшылық деген қауымдастығымыз бар. Бізде флора-фаунаның санын көбейтуге деген жақсы ниет. Дұрыс аң аулау және балық аулау этикасы. Дұрыс туризмді қалыптастыру идеясы біріктіреді. Табиғатты қорғау, еліміздің өркендеуі, туризмді дамыту, балық аулауды дамыту, аң аулауды дамыту – осының бәрі. Қазір біз достарымызбен, қоғамдастықпен клуб мүшелерімен бірге жиналып, ұлттық үйімізді қойып, қолдау білдіріп жатырмыз. Егер біз өзімізге мереке жасамасақ, ешкім бізге мереке жасап бермейді. Және балаларымызға қарда жүретін көліктер әкелдік. Авто үйді әкеліп қойдық. Балаларымызға, отбасыларымызға барынша жақсы демалыс ұйымдастыруға тырыстық. Сделать детям, нашим семьям шикарный активный отдых. Ал бұл кейзі Қазақстандағы ең ірі автоклубтардың біріне тиесіл. Әрине олар мұндай іс-шаралардан тыс қалмайды. Намат тобы құрылғанына бір қателеспесем 8 жыл болды. Топта 500-ге астам мүшесі бар. Бүкіл Қазақстан жақын шетелдік бар. Ресейден отыр, Қырғызстаннан отыр жігіттер.
сол жылда осылай жігіттерінде жиналып бас қосып осылай кейгіз үй құрып жиналып тұрады. Клубны заязға қатысып атқан жоқпыз, өйткені біздің көлік экспедиционныйға жатады көбінесе. Бізді сиымдылығы үлкен, салмағы ауыр. Сондықтан саяхатқа бейімделген. Тау патшасы бүкіл джиперлер қауымдастығы үшін жайғына кезекті шара емес. Бұл нағыз мереке. Өйткені бұл отбасылармен шығатын, табиғатта тамақ дайындап, қарым-қатынас жасап, достармен кездесетін жақсы дәстүрге айналып үлгерген. Жарыстың мәресі зығы бұл жерде драг рейсинг деген атаумен өтетін жарыс өтеді. Жалпы кез келген автокөлік жарысы уақытқа, яғни мұна тауға көтерілу. Оның ішінде седандар да бар, жол талғамайтын көлік, АТВ техника да қарастырылған. Бәйгелерден басқа жарыс алаңында мототехника, қарда жүретін көлік пен квадроциклдер де бар. Ездим на всем, на баги, на квадроциклах, на снегах. Біз бәрімен жүреміз. Баги, квадроцикл, қарға арналған техника. Біздің нарықта бар ең жақсы техника. 1 литрлік, 91 ат күші бар. Электронды газ триггерімен жасақталған. Все дела. Жылдамдыққа тауға шығуға қатысушылардың қарасы көп болды. Жарыс күні бойына жалғасты. Жол талғамайтын көліктер арасындағы ең жақсы нәтижені Петропавлдан келген қатысушы көрсетіп, төбешікті небәрі 16 секундта бағындырды. Ал нағыз шоу көрсеткен бұл әрине клубтардың шайқасы. Артық сөздің қажеті жоқ. Көріңіздер. Поехали! Прошла успешно, заняли второе почетное место. Жарыс сәтті өтті. Екінші құрметті орынға ие болдық. Өткен жылы біз құрметті екінші орынды алғанбыз. Биыл да орнымызды дәлелдедік. Ал командалық есептің жеңімпаздары құдалар деген ерекше атауы бар автоклуб атанды. Штурмандардың үйлесімді әрекеті мен жүргізушілердің кәсібилігі қар құрсауын бірінші болып бұзып шығуға арқау болды. Дайындалдық, енді отқанымыз енді дайындық, команда, бір-бірімізді түсінеміз, енді, не дейін, осы Олиханға рахмет, Астана Офроудқа рахмет. Жігіттер, жігіттер, поздравляйм! Құтты болсын, жігіттер, жарайсындар, нағыз шынайы жеңіс. Естеріңізге сала кетейін, биыл жігіттер екі дүркін чемпион атанып, тау патшасы атауына лайық екендерін тағы бір мәрте дәлелдеді. Автотуризм жасасын, жеңімпаздарды құттықтаймыз, және жаңа бағыттарда жүздескенше сіздермен қоштасамыз. Назарларыңызда болған Дархан Дала жобасы.